Цитология. Қазақ цитология. Цито – клетка, логия – наука. Цитология – наука о клетке. Қазақ сөзі аударғанда копай клетку деген ұғым болып тұрғандықтан, оны ғылым тілінде наука о клетках десек, қазақ деген ұлтымыздың есімі цитология деген ғылыми сөзге дәл келіп, көңілді тыныштады. Қазақ деген ұлтымыздың есімі ғылымның цитология түсінігімен тұтасты. Ой өзгерді, дәлел орын тапты. Қазақ деп ұлтшылдықтың байрағын көтеріп жатсам, ұлтшылсың деп айыптамай, қазақ сөзінің орнына цитология деген ғылыми терминді қой, сонда саяси ойың басқа жаққа жөн тартады. Дегенмен, қазақ сөзінің цитология болып аударылуы кейбір білгіш әрі қызба қандылардың басын айналдырып, миын шайқалтар тұжырым. Демек, біреулердің миын шайқалтар шешім қабылдадым да, ұлтымның дүниетанымдық түсінігін ғылыммен астастыра табыстырып ой түйіндеп, мойныма ақиқатқа толы дәлелді қажет ететін жауапкершілігі мол ауыр міндет жүктедім. Сонымен, қазақ дегеніміз цитология. Ілім мен ғылым тоғысты. Бұдан артық керемет тоғысу болмас. Ғылыми аңыз алтыннан құйылды. Алтынды тот баспайды, қай ғасырда болса да тарихтың көмбесінен тауып аласың. Ол үшін бесік тербеліп, ұрпақ молайып, ұлттық ошақта от сөнбесін. Ақиқат осылай расталды. Тоқтар Бейсенбинов, Ақиқат кітабы, 49-шы